Елімізде 5 айда 5 мыңнан астам төтенше жағдай болған. Құтқару қызметтеріне 2 миллионнан астам қоңырау түскен. Ал Павлодар облысында төтенше жағдай саны 6%-ға кеміген. Бұл туралы өңір халқымен кездескен Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрі Сырым Шәріпханов айтты. Өңір халқымен кездескен министр алдымен Абай облысындағы өрттен қаза тапқандарды үнсіздікпен еске алды. Биылғы жылдың 5 айында 112 шұғыл қызметіне 2 миллионнан аса қоңырау түскен, оның 5 мыңнан астамы төтенше жағдай оқиғалары. Салдарынан 230 адам қаза тапты, 600 адам түрлі дене жарақатын алған. Бірақ бұл өткен жылмен салыстырғанда 6%-ға төмен көрсеткіш. Әлемде ең үлкен сондай апаттар ол өрттер, су тасқындары, қысқы уақытта болатын төтенше жағдайлар. Және де енді мынандай жағдай болып, Түркияда болған жағдай ол жер сілкінісі. Министр өңірдегі су басу қаупі жоғары аймақтарға тоқталды. Биылғы жылы аймақтағы 43 елді мекен қауіпті санатқа кірді. Алайда тек бір үйде ғана су басу оқиғасы тіркелген. Бұл мақсатта кешенді жұмыстар жасалынып жатқанын тілге тиек етті. Өңірдегі тағы бір қауіп өрт оқиғасы. Тілсіз жаудың алдын алу мақсатында биыл тағы қосымша күш құралдарын сатып алмақ. Оның ішінде өртті әуеден сөндіруге арналған арнайы тікұшақ алу да қарастырылып отыр. Және де енді біз Қазавтожолға тағы да қосымша үлкен вертолеттер, Ми-8 вертолеттерін алу жоспарлап отырмыз. Арнайы су төгетін өзінің құралдарымен бірге оны осы облысқа да қоюды қарастырамыз. Сол себепті мен ойлаймын, жылдан жылға осы мәселені шешуге толық мүмкіншілік бар. Есептік кездесуде тұрғындар өздерін алаңдатқан сауалдарын жолдады. Мәселен, Ақтоғай ауданы Шолақсор ауылының халқын жолдың мәселесі алаңдатады. Көктем уақыты кезінде біздің ауылдың кіреберіс жолын су басу қаупі туындап жатады. Осы мәселе болашақта шешіле ме? ПСД дайын, енді қаражат бөлінген, бұл енді шешіледі. Кеңейтеді, бұл жұмыс атқарылуда. Жергілікті органда бұл бақылауда және де жұмыс атқарылып жатыр. Жиын соңында Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрі біздің телеарнамен және жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарымен тығыз қарым-қатынас жасау мақсатында ортақ меморандумға қол қойды. Өзгеріс Қонар, Арман Екіов, Ертіс Ақпарат.